Париж олимпиадасының күміс жүлдегері Демеу Жадраев демалыс күндері елге оралды. Ел намысын қорғаған палуанды Алматы әуежайынан туған туыстары, достары және спорт саласының саңлақтары мен жанкүйерлері сән салтанатпен қарсы алды. Құрлықтық додада барша қазақ елінің үмітін ақтап, көк туымызды желбіреткен ұлттық құрама спортшысы қандай болсын құрметке лайық. Қарсы алған халқы Франциядан жеңіспен оралған палуанына шапан жапты. Демеу Жадраев тұңғыш рет 77 келі салмақта ел намысын қорғады. Ол жартылай финалда әлем біріншілігінің екі мәрте күміс жүлдегері Санан Сүлейменовті 6-1 есебімен айқын басымдықпен жеңді. Ал финалда жапондық Наоко Сакамен белдесіп, алтынға пара-пар күміс иеленді. Керемет аура, керемет атмосфера. Әрине енді ел үшін, жер үшін болғаннан кейін барымыз салдық енді. Бұйырған күміс болды, Аллаға шүкір. Енді ол кілем деген сондай нәрсе, ол бір күн былай, бір күн былай, бір күн жеңесін, бір күн жеңілесін деген. Барлықтарыңызға құтты болсын, берекелі болсын. Қолдап отырған халыққа көп-көп алғысымды білдіремін. Сіздердің арқаларыңыз осы себепші болып атқан әрекет жасап осындай дем беріп атқан сіздерге көп рахмет. Палуанды қарсы алуға батырды дүниеге әкелген алтын құрсақтана Күлипа Бижанова да келді. Баласының амандығын тілеген ана ұлының жетістігіне қуанып толқып тұр. Жүзінен ақ байқалады. Кенжем бос кілемге шыққанда тақымымызды қысып отырдық дейді ақжаулықтана. Өте толқып тұрмын қазір. Толқып тұрмын. Өте қуанышым, бәріне рахметімді айтам. Мына келіп жатқан, туған туысқандар, мына бапкерлері, бірге оқыған достары, Талдықұрғанда бірге оқыған достары бар, Шаралдан келген көп адамдарымыз бар. Осы жерде енді бапкерлердің бәріне рахметімді айтамын. Еңбегі жанды деп ойлаймын бапкерлердің. Рахметімді айтамын бапкерлерге. Қуанышымызда шек жоқ. Ақтөбенің қарны жарылған бір тарихи сәттің бірі болып отыр. Демеу Жадраев батырымыз қазақтың туын көкте желбіретіп Парижде олимпиада жүлдегер болып келген кезде бүткіл жанкүйерлер осы жерге жиналды. Жерлестері, бауырлары, достары жиналып отыр. Демеудің күмісі құтты болсын дейміз. Демеудің күмісін алтынға айырбастайтын ізбасарлар шыға берсін. Жақсылық ағамыздың арманын орындайтын мықты балуандар шықсын демекпін. Осы ел жұртқа қошамет көрсетіп отырған бәріне алғысымыз шексіз. Рахмет айтамыз. Алматы әуежайы Жадраевтың жақындары мен жанкүйерлеріне лық толды. Қатарында Алматы облысының әкімдігі, Қорғаныс министрлігіне қарасты орталық спорт клубының өкілдері де бар. Олар отандасымызға ақжарма тілектерін білдіріп, ел мақтанышы санайтындарын жеткізді. Өте қуаныштымыз. Демеу біздің ініміз. Аллаға шүкір, сансыз шүкір дейміз. Осындай Қазақстанның, қазақ ұлтымыздың, қазақ жеріміздің атын, көк туымыздың байрағын көкке желбіретіп, қазақ деген ел бар, жер бар екенін көрсетіп демеуіміз. Аллаға шүкір күміс алды. Өте-өте қуаныштымыз. Қаншама халық жиналды. Демеу ағамыз ол аңыз адам ғой, қазіргі заманның аңызы. Аңыз болып қалады ол кісі. Барлық күшті қарсы алды, иә. Алып кетті, бірақ алыстан ғана көріп үлгердік. Бір ауылдың азаматымыз ғой Демеу аға мен, ауылдасымыз. Бұл қазақ халқына дүние жүзі бойынша екінші орын алу деген, енді өмірінің бәрі күмістей жарқырасын. Қазақ елімнің де өмірлері күмістей жарқырасын. Бәрі алтын күміс қатар жүреді ғой негізі енді. Сондықтан бұның да орны бар, салмағы бар, жеңіс деп ойлаймын. Сезімді айта алмаймын енді, ол аңыз адам енді тарихта қалады. Біз енді Демеу ағай сақты болсақ дейміз енді. Бізге жолын берсін иншаллах. Төрткіл дүние көз тіккен жарыста ұлттық құрама бір алтын, үш күміс және үш қола жүлде олжалады. Жалпы командалық есепте 43-ші орынға тұрақтады. Еске сала кетсек, Париж олимпиадасында отандық спортшылар 25 спорт түрінен сынға түсті. Ал келесі жазғы олимпиада ойындары 2028 жылы ақшта өтеді деп жоспарланған. Камила Аттынштай, Абзал Менәлі, Жетсу телерадио компаниясы, Алматы.